Біздің қасымызда қазір Нұрсұлтан Құрман тұр, Каролина Плишкова, Елена Рыбакина арасында кездесуге қандай ой айтасыз? Каролина Плишкова игрок настроения дейді ғой, сондықтан ол бүгін көңіл күйі болмады, және ұтылса соңына дейін күреспейт, бере салады, бір характер жоқ. Сәйкесінше біздің қуанышымызға орай Рыбакина соны пайдаланып жеңіп кетті. 7-6, бірінші сетте бәрі шешті, 7-6 тайбрейкті алғаннан кейін болды. Плишкова сынды да қалды, екінші сетте қатты беріліп те ойнаған жоқ, әрбір подачаға, әрбір допқа. Құттықтаймыз Рыбакина кезек жеңісімен. 19-шы орын тағы да көтеріледі, осыдан кейін ұпайлар жиналып жатыр ғой. Жалпы Елена Рыбакина түбінде Мария Шарапова сияқты әлемнің бірінші ракеткасы болуы мүмкін бе? Ол енді жаттығуға байланысты, және жарақаттан аулақ болса, кішігірім техникасын күшейтсе, да, болады әбден. Әбден мүмкін, әбден. Біз соған сендіміз, сол үшін де жүріп қой осы жақта. Рахмет. Рахмет.